na baba kimi kimi na bebe kimi kama na bebe kima tama na bet kima na bet tu ma fit tu ma fama na fet fuck tu ma vidi me na sama na ses ses bet tu ma follow me ni kama na clap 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 tu ma clama na jama na glad glad low ma na si bena ma tama na glad blue ba na blaba na ma fama na bet bet tu ma fama na fama na falling fuck tu ma vidi me na fama na calling. I wanna beja, you wanna back to my follow me, come on a casual. Schlag to me, show me, and come on a clack. Beja, I wanna beja. Всем постам, всем постам. Драка на площади. Повторяю, всем постам. Не надо повторять. Че, барамыз ба? На тұрған жер ғой площадьте. И көріп тұрған жоқсың ба, біз ойнап жатырмыз ғой. Қалай сендер ойнайсыңдар сонда, түсінбедім. Вызов болды ғой, бармадық па? Эй, всем постам деп жатыр. Именно Арықбаев пен Қарымбаев келсін деп жатқан жоқ қой? Или стажер деді ма? Жоқ, енді біздің жұмысымыз ғой. Онда не істейсің? Талпа саздап айтады мына жерде. Пробка болып жатыр и так. Жарайды. Сен одан да мынаны айтшы, не үшін мент болдың сен? Мент емес, полиция қызметкері. Өзіміз арамызда мент дей берсең болады ғой. Иә. Не үшін мент болдың? Мысалы, басқа мамандық көп қой. Мұғалім, физрук дегенде. Екеуі бір ғой. А? Мен? Отырып айта берсін. Мен Қазақстан Республикасының еліне қызмет еткім келеді. Немене күліп отырсың? Дұрыс айтып отыр. Мынаның аузынан әлі осы уақытқа дейін бір жақсы сөз естімедім сондай. Молодец, мен риза болдым саған. Мынаны өзім жеймін деп алып едім. Әй, жарайды, саған да ризамын. Че? Бірақ шыны керек, полицияға корочка үшін кірдім. Корочка алу үшін ба? Иә. Ей, сен корочка алу үшін әлі 6 ай стажировкадан өтесің. Пока оған дейін сен тиын таппайсың. Не қыласың ол корочканы? Өй, көкө, корочка алғаннан кейін жарты жылдың ақшасын бір күнде сындырып алмаймын ба? Всем постам, всем постам. Срочно сдается в аренду трехкомнатная квартира. Санузел отдельно, евроремонт, микрорайон Жылдыз. А также требуется подкрепление, там толпа на толпу дерется. Тез барындаш? Че, барамыз ба? Эй, стажер, келсін деп жатыр ма? Жоқ. Вот. Ойнап болайық та барамыз ғой асықпай. Не болды асып? Е? Аға, корочканы бересіз ба? Корочка? Е. Не? Мен Балажановпын. Е. Оу, оу. Оу. Балажан, жұнырды ма сенің не болды? Әкел. Әкел, әкел, әкел. Бұған корочка беруге болмайды екен ғой мынаны. Мынауың бізді ұятқа қалдырайын деп жүр ғой. Всем постам, всем постам. А именно, Қарымбаев, Арықбаев, вам что, особое приглашение надо, что ли? Быстро идите туда, там наших бьют. И стажера с собой захватите. Арманыңа жеттің, от алдыр ананы. Ә, бұл да от алмай қалады осындай кезде қырсығып. Бар, итер Арықбаев. Мен итерім ба, стажер тұрғанда? А, дұрыс, дұрыс. Екеуің барып итеріңдер. Бар, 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 бар. Сосын кім от алдырады мына жақтан? Папа, мама, танысып қойыңыздар, болашақ келіндеріңіз, үйленсек па дейміз.
Әрине, сіздердің рұқсаттарыңызбен. Сәлеметсіздер ме? Балам, мен бұл үйдің қожайын ретінде айтатын болсам, маман кімді келін қып қалайды, сол келін бұла. Апа, кухняның интерьері өте әдемі. Бірден көрініп тұр сіздің қолыңыздан шыққаны. Маған ұнамайды. 10 жыл болды осы интерьерде тұрғаным. Сізбен толықтай келісемін. Мына жерге ремонт жасау керек, мына перделерді ауыстыру керек. Перделерді қозғама, өзім таңдағам. Сіздің талғамыңыз керемет, керемет перделер. Сен сандалай бермей одан да маған атың кім, соны айтшы. Шамшырақ, бірақ үлкен кісілер жаттап әуре болмасын деп, әй, десе қарай берем. Әй, оқисың ба? Иә, бірақ мен тезірек күйеуге шыққым келеді. Үйде отырып, енем мен күйеуіме тамақ дайындап, жеті баламды қағып баққым келеді. Ой, молодец. А, балаларының атын кім деп қоясың сонда? Апа таймау, есімдерін әрине өзіңіз қоясыз. Керемет. Баяғыдан бері қайдасың осы қызды маған таныстырмай. Сен одан да маған мынаны айтшы. Палау жасай аласың ба? Палау классический, палау узбекский и палау казахский. Ой, молодец. Дәмді ба? Әрине, бірақ сіздіңкінде дәмді болмайды ғой. Айналайын, келін, сен одан да маған мынаны айтшы. Сендер қайда жүріп таныстыңдар? Біз түнгі клуб. Біз индийский трикотаждың фестивалінде танысқанбыз. Онда орамал қарап жүріп. Сен неге маманы? Тұра тұр, сөзді бөле бермей, әңгіме енден дығыс келе жатыр, мә. Өрік же. Не, саған орамал не үшін керек болды? Қалай не үшін? Әрине, сізге сыйлау үшін. Мінекей, еңіз апатайым. Ой, айналып кетейін, молодец келінім, нағыз мен іздеген келін. Баяғыдан бері неге айтпайсың маған осында келінді? Бету керек, мен барып қазір сырға алып келейін, сол сырғаны алып бірден қыздың сырға салу рәсімін бастап жіберу керек. Ой, апа, артық шығын, қайтесіз сатып алып, мән сырға. Ой, қандай керемет, нағыз маған керек келін. Сендер отыра беріңдер осы жерде, мен қазір барып бүкіл ағайын туыстарға. Наконец-то біз үйге келін келеді, келін келеді, келін алып қалайды дейін, а? Екі жастың тәрбіздерден жүрегім, жастық жауын арсың бар ма? Мама, неге алдайсың? Ей, сенің анаң сияқты әйелдер дейсті, мақтап-мақтап отырмасам, маған сенің еңе келін болға шан шоқ. Бірақ атта... Жаба аузыңды. Маған ертерек тұрмысқа шығу керек. Мен отырып қалғым келмейді. Ол беренсің ба? Тоқташ, сен мамаңның алдында құтырып отырсың? Ертең тойымыз бітсін, менің жұмысым сенің шешеңмен болады. Екі аяғын бір домашный тәпішкеге тығып қоям. Сосын жүрсін домашный болып. Давай, давай, мам! Домашний тәпішке, е? Екі аяғымды бір етікке тағады екенсің, да? Тұржылан, мен сені кеңгірдегім жұлбалап, жалма ауыз. Тұр! Let me take a selfie. Бүгін менің туға ғыным ля-ля-ля. Көріп тұрғандарыңыздай мені уже құтықтап бастады. Кешіңіз, ақшасын бері салысыз ба, мен кете берейін. Жарай, достар, мені құрбыларым кафеде күтіп отыр. Көріскенше, пока! Айнура, қайда жүрсің? Да, бір күшті BMW тіркен, мен, конечно, қарап тұра алмадым. 2-3 фото жасай салдым. 2-3 фото? Жарайды, 102-103 фото. Бәсе? Айтқандай, қыздар, бүгін кештің хэштегі қандай болады? Айнура, бірде пари. Соны білмейсің ба? Айнура, жаным сол, сені туған күніңмен құттықтаймын.
Сендей қызды дүниеге алып келген ата-анаңа үлкен рахмет. Лепелгі, лепелгі, лепелгі. Сосын үш смайлик сүйіп тұрған. Сосын хлопушкалар. Рахмет, жан, репост жасаймын. Сосын менің атымнан саған 10 000 гигабайт трафик. Үнемі Инстаграмда жүр. Рахмет. Сол үшін бір селфиден алып қояйық. Күшті қалай. Ал мен жалғастырайын. В общем, Айнурка, біз екеуміз, сен, Айнура Суит, 200 ғана подписчигім болған кезде танысып едік. Ал қазір сен, үлкен, сыйлы, 30 000 подписчигі бар, Айнура Офишл болдың. Инстаграмың ұзағынан болсын. Амин, амин. Сосын біз қыздар болып саған 3000 лайк басамыз. Рахмет, қыздар! Тоқпай тұрдар, сол үшін сәнді енді тағалып қояқ. Ал енді мен айтам. Айнурка, бұған күні мен саған үлкен рахмет демалу системасын үйреткенің үшін. Қайдағы демалу системасы? Көбі шетелге демалуға барған кезде үлкен қателік жасайды. Олар суретке түсіп бірден Инстаграмға бәрін салады. Олай істеуге болмайды. Түскеннен кейін аптасында бір-бір сурет салу керек. Сол кезде адамдар ойлап қалады, сендер шетелде күнде демаласыңдар деп. Сол үшін тағы селфи алып қояйық. Орыстар айтқандай, между первый и второй промежуток... Небольшой! Айнурка, жаным сол, бірақ бұның бәрі ештеңе емес. Бұл кештің ең басты сыйлығы біз қыздармен сені самые красивые казашки сайтына қостық! Айнура, счет. Қыздар, біз лучи подружкамыз ғой. Счетті бірге скидываться етіп, жаба салайықшы, а? А, балам, немеремізді 10 жыл бақтық, қақтық, өсірдік. Енді өздеріңе тапсырып отырмыз. Что они говорят? Не знаю. Иди к нам, сынок. Кровинушка. Хватит целый день играть. Марат, вынеси мусор. Вынеси мусор, а то соседы ол. Хорошо, хорошо. Серикпол, иди мусор вынеси. Мама, сізге айтты. Ты что, русский понимаешь? Енді Марат деп атыңызды ұялмай айтты. Слушай, ты хоть старших уважай, я твой әке. Мен ата-анамның баласым. Ну хотя бы ради мамы вынеси. Әке, онда былай істейік. Қазір кім осы ойында проигрывает, сол мусорды вносит. Ой, давай, давай, сейчас я тебя вынесу. Мен жеңдім! Түндің, уважаемый Марат, сізді далада мусор күтіп тұрайын. Давай басқа ойын. Жарай. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойыннан шыға. Үш, давай басқа ойын. Мат. Смухлевал. Ой, папа. Басқа ойын. Басқа ойын. Ат!
Поймал, да, поймал. Вот учись, сынок, как нужно выигрывать. Учись, проиграл, да, все. Ой, аке, месяц шахматтан жеңдім ғой. Да чтобы выиграть шахматы, нужно иметь всего какую-то лишь логику и ум. Аке, енді бұныңыз әділетсіздік. Сынок, умей достойно проигрывать. Марат, а? Ты мусор-то вынес? И мусор вынес, и серик пола вынес. Вот отлично, а теперь с ужином не помоги. Давай-ка картошку почисти. А давай в игру сыграем. Кто проиграет, тот и чистить будет. Давай. Ну, понеслась. Она живая? Ее надо разбудить. Давай ты. Эй. Эй. Вы спите? Я в нирване. Девочки, сегодня я вам расскажу еще об одном методе похудения – йога. Йога делится на разные виды. Раджа-йога. Карма-йога, джанана-йога, пхатха-йога, бхатха-йога, пхатха-йога. Воды дайте. Ой. Тяжелая работа вообще. Вы что, брезгуете? А как же не брезгать? Ты же болеешь. Ничем я не болею. А ожирение? Это ж заразно. Ты что, ела? Ты что, ела перед тренировками? Ну-ка, дыхни. Мясо, фри, лаваш, немного острых перчиков. Это же Данир. Ты что, Данир ел перед тренировками? Сколько раз он говорит не есть перед тренировками? Продолжим. Изучение йоги нужно начинать со стоячих поз. И первая поза – сету банха салангасана. Что это за поза? Стоячие коровы. Ой, а откуда вы знаете эту позу? Вы такие молодцы, такие молодцы. Переходим ко второй позе. Тяни, тяни носок. Ага, теперь ручку сюда, голову опрокинь немного. И вот, хорошо, молодец. Я запуталась, тренер. Садимся в позу лотоса и переходим в беззвучный режим. Алло, я сейчас не могу говорить. Давай. После каждой тренировки нужно расслабиться и медитировать. Закрываем глаза. Долго нам так сидеть? Закрываем рты и представляем себе свадьбу. Жениха, невесту, тамаду. И тут Апашка выходит, говорит тост. А пока Апашка говорит свой тост, я поехала. Встретимся с вами завтра в это же время, на том же месте.
Шақырдыңыз ба? Далада, терезеден қараш, бұлт бар ма? Бар ма екен? Жоқ. Тағы не көріп келейін? Ана, апарып қой, көріп келме. Сет ұстамай тұр ғой. Мен де қай-қайдағыға сен. Біз қазақтар сенгіш келеміз ғой. Алдыңнан қара мысық өтіп кетсе, жолың болмайды дегенді естіген бір мысық. Білмеймін, өз басым ондайға сенбеймін депті. Сосын бұрын бала кезімізде ек досымызбен келе жатқанда столбын екі жағынан өтіп кетсек екеуміз ұрысып қаласың дейтін ырым бар тұғын. Баяғыда ата бабаларымыздың нағып тату болған десем, ол кезде стол болмаған екен де сонда. Ал қазір тату тәтті болуымызға арамызда какой столб тұрып қапты. Бұл жайлы столбының өзінен сұрап көрген едік, ол үндемеді. Қайтып үндейді енді, ағаш қой ол, миы жоқ қойған. Ол столбы дегенде анау тоқтың сымы жерге түсіп кетпесін деп қағып қойған ағаш емес пе ол? Қонақ келді ғой деймін. Бүгінгі қонағымыз ырымдар ғылымының докторы, ырым танушы, ырымист Ердеханов әл Хамидист көкемізге отырған. Көке мынау сағың таян ба? Жаман бола ма? Шалқай ма сосын? Жаман бола ма сонда? Жаман болмайды, сен жүргізушісің ғой, айналайын адам сияқты отырсайшы кәдімгі бүйт. Мынау ырымдар бар. Үйге қарай жүгірме, неге жаман болады? Есікті керме дейді, неге жаман болады? Білмейміз, қалай түсіндіріп беріңізші осы? Ол түсіндіргенде ол түсінетін ештеңесі жоқ. Ол ана есікті керме деген болатын болса, қазіргіде есіктер болмаған ол кезде. Ана қар үй болған, ағаш есіктер. Ал ол кездің адамдарының барлығы денелі болған күшті. Олар есікті керетін болса, айналайын сындырып жіберген үйді. Үйді жинап тастаған есік бесі. Оған айтқан ба? Содан кейін айтқан, есікті кермеңдер, жаман болады деп. Ащы, рас әңгіме ол. Рас әңгіме онда ырым емес пе ол түшкіргенге рас деген? Ой, айналайын мен рас екенін оны былай жақ айтайын деп тұрған. Өзің түшкіріп жағаласып қалған ол. Кешіңіз. Малды бастан теппе дейді. Неге жаман болады? Малды бастан теппе. Қалай? Енді сен өзің бір түрлі екенсің. Қара, малды бастан тептің дейді, қойды мақыл. Сөйтіп үйіңде құдалық болды. Үлкен той болды. Сен ана малдың басын, қойдың басын. Үлкен ақсақалдың алдына қойдың. Ол ақсақал оны абырой қып тұрып жеп жатыр, сен теуіп тастағасына басты. Ол құрмет қайда сонда? А, иә. Теуіп тастаған басты ақсақал қайтып жейді оны. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Мына көкенің айтып отырғаны дұрыс емес. Кешіріңіз, экраннан сәл алысырақ отырсаңыз. Неге? Даусыңыз дұрыс естілмей тұр. Енді дұрысталды ма? Тағы алысырақ. Ей, болды ғой, мен есіктен шығып кеттім ғой. Ар, ес жабыңыз болды, әңгімеге араласа бермей. Әңгімемді жалғастырайық көке. Жаман жер баспа дейді. Неге? Енді айтып тұр ғой, жаман жерді. Жақсы жер болса айтпайды ғой саған баспа деп. Жаман жер баспа деп пе? Баспа. Жаман жер. Қысқасы бұл бұрынғының заңы ғой, иә? Дұрыс айтасың. Ырым деген негізі баяғының заңдарын жинақтап, "Ей, ырым жаман болады" деп қайтарған содан. Соны істеген ғой біздің қазақтар, ырымды істейді ғой. Сондықтан да мен ойлаймын, қазіргі көп заңдарды ырымға ауыстырса. Мысалы мына жолдағы бағдаршам, иә? Бағдаршамның қызылынан өтіп кетпеңдер. Неге? Жаман болады. Одан кейін бізде анау той көп қазір. Әй, тойда ақ пен қызылды араластырмаңдар. Жаман бола ма? Енді сол жерде жақсы болатын шығар, ертесіне батшыт болады. Иә? Одан кейін жаңағы зейнетақы. Зейнетақыны кешіктірмеңдер. Неге? Әй, жаман бол, мүлдем жаман болады. Ой, бәрекелді. Иә, ырымдар туралы біраз білдік көкемнен. Сіздерің болған Жаңарған ТВ. Бізді көретін көрермен көп болсын, көре алмайтын көрермен жоқ болсын. 7-ші арнадан ауыспаңыздар. Жаман бола ма? Жоқ, ары қарай қызық болады. Көгені бағанан бері байқап отырмын мынау. Ырым емес па үкіңіз? Имидж ғой. А, имидж. Кимені баба, кими, кимені бебе, кими тамана бебе, кима тамана бе, кимана бе, тума пи, тума фамана фе. Fuck to my video man, some man set set back to my follow man, come on a clap clap to my clap man, jam on a clap. Let's low man, I see when I'm a time on a clap. Blue man, blah man, I'm a palm on a bed. Back to my form man, and farm on a falling. Fuck to my video man, and fab on a calling. Beja, I wanna beja.